Биыл мектеп жасындағы балалардың басым бөлігі жазғы демалыспен қамтылған. Қазірдің өзінде лагерлердің жұмысы қызу жүруде. Солардың бірі 37-ші гимназиядағы Балауса жазғы лагері. Бүгінде мұнда 200-ге жуық оқушы бос уақыттарын тиімді өткізуде. Қаламыздағы гимназияшілік Балауса лагерінде қазірде жиыны 172 оқушы демалуда. Олар 9 топқа бөлініп, бос уақыттарын тиімді өткізуде. Оқушыларды жан-жақты қамту үшін мұнда би зияткерлік ойындар, тілдік үйірмелер мен өзге де секциялар жұмыс істеуде. Балауса лагеріне жылда қатысамын, және Балауса лагеріне неше түрлі жерге барамыз, неше түрлі шараларға, кинотеатрларға, музейге барамыз. Мен осы тілдік лагерде көбінше үйрендім. Осы тілдік лагерде бізге әр күні әр түрлі сабақтар береді. Кеше күнге суперхиро деген күн болды. Ол кезде біз түрлі түсті қағаздармен түрлі өзіміздің жақсы көретін персонаждар жасардық. Біз мұражайларға, кинотеатрға, саябақтарға барамыз. Және бізге төтенше қызметкерлері келді, олар бізге қауіпсіздік әліппесін үйретті. Балалардың демалысын қызықты ұйымдастыру мақсатында мұнда әр күн ерекше өтеді. Концерттік бағдарламалар, қызықты жарыстар, асфальттағы суреттер сайысы, қоршаған ортаны тану, музейлерге саяхат жасап, тарихи жәдігерлермен танысу сынды іс-шаралар көптеп ұйымдастырылады. Гимназияшілік лагерде көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға баса назар аударылған. Екі ауысымға жоспарланған. Таңертеңгі негізгі күн тәртібіне байланысты іс-шаралар ұйымдастырылды. Бірінші таңғы жаттығу, одан кейінгі таңғы тамақтану. Осы жерде айта кететініміз, біз әлеуметтік аз қамтылған оқушыларға үлкен жеңілдік бар. Өйткені асхана меңгерушісі атынан бұл шағын топтары, яғни арнайы әлеуметтік аз қамтылған оқушыларға тегін тамақтану бізде қазір қолға алынып жатыр. Бұл да біздің балаларға деген сүйіспеншілігіміздің негізгі бір дәлелі. Жалпы қаламыздағы жазғы демалыс балаларды сауықтыру және бос уақыттарын тиімді ұйымдастыруға бағытталған. Сауықтыру лагерлері көбіне қала сыртында орналасқан. Олардың қатарында Бородулиха ауданындағы лагер, Строитель шипажайы маңындағы Жас қанат лагері мен Радугатты демалыс орны бар. Білім бөлімінің әдіскері Меруерт Тезекбаеваның айтуынша, биыл ең көп жолдамалар әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан балаларға берілген. Биылғы жылы аз қамтылған отбасынан 2300 балаға қала сыртындағы лагерлерге тегін жолдама берілді. Облыстық лагерлерге де квота бар. Әр мектептен 15 баладан демалады. Ол да аз қамтылған отбасыларға арналған. Сонымен қатар жетім балалардың демалысын ұйымдастыруға да көңіл бөлінген. Биыл облыс бойынша 20 бала Италияда демалады. Семейден 2 бала барады. Қала сыртындағы лагерлерден басқа да демалыс алаңдары бар. Мысалы, балалардың шығармашылық сарайында 25 аула клубы тегін жұмыс істейді. Олар қаланың түрлі аудандарында орналасқан, көбіне спорттық бағытқа арналған. Тамыз айында жылдағы дәстүрмен былғары дуб жарысы өткізілмек. Биылғы жылғы тағы бір жаңалық колледждермен бірлесіп қолға алынған жаздық алаң атты жобаның әзірленуі. Сондай-ақ 300 оқушыны қамтитын арнайы курстар да ұйымдастырылмақ, дейді білім бөлімінің өкілдері. Гүлназ Қаукен, Нұргүл Садықова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.